Урал қаласында халықаралық жастар күні мерекесі қарсаңында «Таза Қазақстан» ауқымды акциясы жалғасын тапты. Облыстағы 5000-ға жуық жастың басын қосқан сенбіліктен түсірілген сюжетті көрейік. Қоршаған ортаның тазалығына жауапкершілікпен қарау әрбір азаматтың басты міндеті. Осы орайда «Жайық жастары» фестивалінің 10 күндік аясында «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы өтті. Дәстүрге айналған қаламыздың аумағын абаттандыру, көгалдандыру және санитарлық тазалауға бағытталған акцияға белсенді жастар, студенттер және қала тұрғындары да қатысты. «Таза Қазақстан» жалпы ұлттық экологиялық акциясы аясында халықаралық жастар күнінің 10 күндігінде қазір Батыс Қазақстан облысы Орал қаласының 100-ге жуық жастары осы қаламыздың аумағында экологиялық акциялық сенбілікті жүргізіп жатыр. Енді бұл жердегі мақсатымыз осы жастардың бойында экологиялық қоғамдық мәдениетті қалыптастыру, сонымен қатар осы жерге деген, өзіміздің қаламызға деген сүйіспеншілікті арттыру болып табылады. Енді қазір байқап тұрғандарыңыздай, сенбі күні 100-ге жуық жасыл елдік сарбаздар, сонымен қатар жастар осы аумақты тазарту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Аталмыш шара қоршаған ортаның тазалығын сақтауға ықпал етіп қана қоймай, өскелең ұрпақтың туған өлке табиғатына ұқыпты қарауға деген ұмтылысын тәрбиелеуде маңызды рөлге ие. Туған өлкенің гүлденуіне үлес қосушылар алдымен өзен жағалауларын қоқыстан тазартты. Жастар қазіргі таңда барлығы сол жас елде осы Оралдың тазалығын сақтау үшін бәрі жақсы атсалысуда. Және де бәріне өзіне ұнайды өзінің жұмысы, өздерінің істеп жатқан жұмыстары ұнайды. Балығыңызды осы Орал қаласының тазалығын сақтауға шақырамын. Экошараның жалғасы Жұлдыз ықшамауданы мен Деркөл кенті аумағында жалғасын тапты. Аружан Сұлтанова, Эльмира Рахмешова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.